Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Ұлттық арнада әдеттегідей таңғы ас айдары. Естеріңізде болса, алдыңғы бағдарламалардың бірінде мен сіздерге кешкі астан қалған картоп езбесінен ас дайындаудың бірінші әдісін үйреткен болатынмын. Бүгін екінші әдіске кірісеміз. Қазір дайындалатын тағамның аты балық қосылған крокет. Қандай азық-түлік керек екенін айта кетейін. Аздаған ұн, шамамен 2-3 ас қасық. Және де кешегі астан қалған картоп езбесі, қуырылған балық, бір түйір жұмыртқа және бір түйір сарымсақ. Олай болса, бастаймыз. Алдымен епті қолымызбенен бос ыдысты алайық. Ол ыдысқа аздаған балық саламыз, яғни көксерке. Мейлі кез келген балықта болады, ең бастысы қуырылған кешкі астан қалған тағамды лақтырмаңыздар. Өйткені үнемдеген өте дұрыс, сіздің қаражатыңызға пайдалы. Аздаған картоп езбесіменен қуырылған балықты ыдысқа салып, жақсылап еземіз. Соншалықты қатты күшті қажет етпейді. Міндетті түрде бұны ер адам жасап қажеті жоқ. Менімше ас бөлмедегі қаншайымдарда мұны жасай алады деп есептеймін. Шанышқымен жақсылап араластырамыз. Картоп езбесін жақсылап араластырғаннан кейін сарымсақты алып, арнайы осындай құралғыменен сығамыз. Жеткілікті сарымсақ өте көп қосып қажет емес. Өйткен себебі адамдардың барлығы бірдей сарымсақты ұната бермейді. Жұмыртқаны жарамыз. Бір жұмыртқа жеткілікті. Тағы да бір-екі рет араластырып жіберейік. Және бұл крокет тағамын дайындаудағы ең басты процестің бірі. Ұн салу. Салманың басын біріктіру үшін ұн қосамыз. Шамамен 1-2 ас қасық деп айтқан болатынмын. Тағы да 1-2 рет араластырып жібереміз. Және тұз бен бұрышты ұмытпаймыз. Әр бағдарламада мен көрермендерге ескертем, дұз денсаулыққа зиян, сондықтан аз ғана салсаңыз жеткілікті. Қара бұрыш. Ал енді мінекей нағыз қолмен жұмыс істейтін кез келді. Сондықтан да тура бір қамыр илегендей илейміз. Аналарымыздың, әпкелеріміздің қамыр илегенін көз алдарыңызда шығар. Тура солай. Әрине, енді дөңгелек болғандықтан мен мінекей осындай домалақтап жасадым. 7 түйір болды. 7 деген киелі сан, 7 шелпек деген бар. Ал бізде бүгін 7 крокет. Өте пайдалы тағам. Менің білетінім, балаларыңыз егер балықты жемейтін болса, осылай картоп езбесімен араластырып берсеңіздер, жеп қояды. Сондықтан да пайдалы кеңестің бірі деп біліңіздер. Майға табаға салып, және араластырып тұруды ұмытпаймыз. Ешқандай қиыншылығы жоқ. Әдеттегідей бауырсақ пісіргенде пісіреміз. Және шамамен 1 минуттан кейін аударсақ болады. Қараңыздыш, қандай әдемі болып, қызарып пісіп жатыр. Осы тұрғанның өзінде керемет тәбет ашып тұр. Тағы да бір құпия айтайын, бұл крокетті қаймақпен жесеңіз, тіпті керемет болады. Тағамымыз дайын, міне қаймақ та табылды. Мұндай тамақтан еш уақытта бас тартуға болмайды. Көріскенше!